Армысыз құрметті көрермен, тікелей эфирде футбол QFL Премьер Лига. Елімай және Астана арасындағы матч. Бұл 23-ші турдағы ойын. Спартак стадионына қош келдіңіздер. Мұнда жанкүйерлер осы ойынды ұзақ күтті. Семейдің командасы үйде 2 жыл бойы қарсыласқа дес бермей келеді. Былтыр 1-ші лига аясында, биыл Премьер Лига ойындарында Спартак стадионында. Абсолютно непонятно. Здесь передача в штрафную зону. Может, нет, все-таки сброс идет, а будет ли удар? И первый сейф от Йосипа Чондрича. Хороший был момент. Проморгала защита Астаны. Но вот Елімай умеет включаться в нужные эпизоды. Ну что ж, первый угловой. Аслан Дарабаев. Соққы жасады, қазір допты бұрыштан көтереді. Дарабаев және Астана 1-0 есебімен жеңіске жетті. Қазір енді Елімайдың қарсы шабуылы өте қарқынды. Қақпаға соққы Чондрич. Қайтар алды. Және тамаша мүмкіндік болды. Марочкинді айтпаппыз ғой біз шана. Марочкинде бар Қазақстан ұлттық құрамасының ойыншысы. Қазір қақпаға соққан екі қазақ бар, сонда Марочкин және для них уже, в принципе, абсолютно не важно, как закончится сезон. Хороший удар пяткой. А вот и опасный момент. Казалось бы, Джефри Чинеду великолепно пробивал пяткой. Не знаю, акцентированно он пробивал, либо... Елімай командасы осындай футболда жоғар деңгейде бізге ұсынып жатқаны қуантады. Астананың шабуылы, ортаға Камараға пас беруге болады. Дәл солай Камара соққы және гол. Есеп 0-1. Астана командасы алға шықты. Камара гол авторы. 33-ші минутта Астана гол енгізді. Камараны жалғыз қалдырып қойды. Ешкім тұсап ұстамады. Және Усман есеп ашты. 33-ші минутта Астана Елімайдың қақпасына гол соқты. Жанкүйерлер. Елімай, как я говорил ранее, проваливается из раза в раз. А вот сейчас обрез происходит. Камара набирает скорость. Передача. Будет ли удар? Да! Счет становится 2-0. Марин Томасов, капитан команды, удваивает преимущество Астаны. Но вот опять-таки, если я не прав, но исправьте меня, но оборона Елімая пока выглядит абсолютно ужасно. И если есть, конечно же, болельщики Елімая, то простите. Опа, иншлюген, жеткіліксіз болды. Бүгін тағы... Қайсар мен Шахтер матчы бар. Соққы қақпаға Мәссаған Мұртазаев. Бәлкім қазір көтеріп болатшы тағы да. Бұл жолы Мұртазаев екі аяғын ортасында допты өткізді және есеп өзгерді. 0-3. Астана гол соқты. Есеп 0-3. Гол авторы Рамазан Кәрімов. Міне Елімайдың қақпасына Астана 3-ші гол соқты. 3-ші гол Астанаға 3 ұпайды 100% сыйлап тұр деп қазір біз топшылай аламыз. Керемет ойынға жаңа қосылған Рамазан Кәрімов. Вторым темпом могут попытаться зайти игроки Елімая на ворота Астаны, но это не получается. Ошибка Камара. Мяч подхватывает в центре поля. Выход 1-1. Удар. Штанга. Штанга спасает ворота Максима Коваля. Вот такой вот момент. И опять-таки хорошая контратака со стороны астанчан. Хороший выход. И хорошо убегал Усман Камара в поисках дубля. Но штанга внесла свои коррективы. Но тем не менее. Астанчане уже, в принципе, гарантировали себе 3 очка в этом матче. Но вот посмотрите, что творят. Жанна Липайрус, Елімай чемпион, чемпион деп қолдап жатыр жанкүйерлер. Бірақ бүгін жеңіске жеткен Астана командасы. Елордалықтарды шын жүректен құттықтаймыз. Есеп 0-3. Бабаев мен Карпович қазақ футболындағы мықты өзіміздің бапкерлеріміз. Қол алысты. Қазір ойын 0-3 есебімен.